Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде Шарайын ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Тізгіншімен Үмбет Әлім Емеш, әріптестерімнің бүгінге дайындаған материалын назарларыңызға ұсынуға әзірмін. Туада ерлер ел үшін өлмейді ісі мәңгілік, өшпейді абзал есімдер ұрпаққа жетіп мәңгілік деп жырлапты ақын Жұбан Молдағалиев. Биыл Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 78 жыл, жеңіс күнін біздің ел жылда көлемді түрде атап өтеді. Себебі бұл күннің бағасы биік, тұғыры төрде. Екінші, дүниежүзілік соғыс ел рухын әлемге танытқан қасиетті майдан. Бүгінгі ашық аспанды бейбіт заман, сұм ұрыста құрбан болған миллиондаған ата-баба тағдырының өте өспеттес. Барған сайын бұл тарих тармақтары ұрпақ үшін ең ыстық әрі именбей зор мақтанышпен еске алатын маңызды сәт саналып келеді. Дәстүрден озбай биыл Алматы қаласында жеңіс күнін жаппай уралап қарсы алды. Бұқара бір үйдің балаларындай орталық алаңға жиылып, майдангерлерге тағзым жасады. Олар шаһарда 4-ші рет ұйымдастырылған бейбіт шеруге шығып, батырлар ерлігімен бөлісіп жатты. Барды жоқ ететін, тауды жер ететін сұрапыл майданда аман қалған ардагерлер ардақталып, жасы да, жасамысы да мәңгілік полк қатарынан табылды. Сан ұрыста сағысынбай жау алдына тізе бүкпеген қаһармандар бейнесі ел жадында мәңгі қалады. Назген Байтілес. Сидней олимпиадасының чемпионы халықаралық спорт шебері Ермахан Сағиұлы үшін жеңіс күнінің жайы бөлек. Атақты боксшы Ұлы Отан соғысында жауға төсін тосқан жауынгердің ұрпағы. Қан қасапта болған атасы Ибраим Оразымбет майданға кеткеннен сол күйі оралмапты. Менің атам 1942 жылы соғысқа аттанды. 1944 жылы 3 февральда Белоруссия одағы Беларусия мемлекетін босату кезінде Витебск облысы, Витебск ауданы Волково селосының маңайында қайтыс болды деген қара қағаз келді. Менің апам өмір бойы өзінің жарын, менің атамды өмір бойы күтіп өтті. Бәлкім оралатын шығар деп. Соңғы демі шыққанша күтті, бірақ ол арманы орындалмады, бірақ ол менің әкеме, Сағи атаға, маған аманат етіп тастап кетті. Табыңдар сүйегі жатқан жерді. Сол жерден топырағын әкеп, менің жатқан жеріме топырақты себіңдер, екеміздің рухымызды қосыңдар деген аманат айтып кетті. Сол аманатын орындағанымыз үшін әкеміз, екеміз өте бақытты адамбыз. Боксшы жауынгер атасының жерленген жерін тауып, бүгінде батыр бейнесін биік ұстауға бекінген. Осы сияқты мыңдаған халық жеңіс күнінде Алматының қақ ортасымен жауынгерлерге тағзым ету үшін мәңгілік полк сапында жүріп өтті. Ұлы Отан соғысына қатысқан майдангерлердің ұрпақтары бейбіт шеруге өз батырлардың портреттерін ала келген. Алаңға жиналған 70 мыңға жуық елден патриоттық рухтың лебі айқын білінді. Ата бабалар ізін мәңгі қалдыру үшін бүгін біз мәңгілік полк қатарында жүріп келеміз. Таң атпастан алматылықтар Астана алаңынан 28 панфиловшылар паркіне дейін осылай жаяу бағыт алды. Әрқайсысының көзінде қуаныш, мақтаныш сезіледі. Алматылық Бауыржан Сарылы бүгінде ішкі істер органдарында сан жылдар қызмет етіп, қазір зейнетке шыққан ардагер. Өзінің айбынды қайсар мінезін әкесіне балайды. Ұлы Отан соғысына аттанған әкесінің жауынгерлік ерліктері оның әркез жанында және ұрпағы үшін де батырлықтың эталоны болып қала бермек. Менің әкем Рахимов Сары Қарағанды облысы Қарсақпай селосынан соғысқа аттанған 42-ші жылы 18 жасында соғысты Кенигсберг қаласында бітірген 45-ші жылы жеңісті сол Кенигсберг қаласынан қарсы алған. Менің әкем гвардия аға сержанты. Осы патриоттық сезімімізді ұрпағымызға жалғастырсақ дейміз. Өйткені олардың ата-бабаларымыздың ерліктері мәңгі біздің бойымызда қалады деп есептеймін. Жасына 3 жыл қосып, сонау 1941 жылдың көктемінде әскери борышын өтеп келген жас жігіт күзде жан жалмайтын аяусыз соғыстың арасына аттанып кетеді. Бірінші Беларусь фронтында зеңбірекпен фашистерге қарсы тұрады. Жаудың минасы төбеден түскенде қырылып қалған боздақтардың арасында жалғыз өзі аман қалады. Бұл менің атамнан қалған естеліктердің бір үзігі ғана. Өзін бір құдіреттің қорғап жүргендігін айтады кейінгі көз көргендер.
Бүгін мен де атам Байтілеш Жүсіпұлының суретін мәңгілік полққа алып шықтым. Менің атам 1941 жылы қан майданға аттанып, атақты маршал Рокоссовскийдің полкында болған. 1945 жылы елге аман-есен оралып, Даңқ орденімен, Қызыл жұлдыз орденімен, Варшаваны босатқан үшін, Берлинді алған үшін ордендерімен марапатталады. Мен атамның есімін өзімнің тегіме алып жүргеніме қатты мақтанамын. Мәңгілік полк шарасы қаламызды соңғы бірнеше жылдан бер ұйымдастырып келеді. Бұл үрдіш жыл өткен сайын дәстүрге ұласып барады. Бессмертный полкқа біздер қатыстық, атамның суретін алып қатыстық. Біздер осы атасы қайтыс болған соғысқа қатысқан ардагерлердің атынан, солардың үрім бұтағының атынан мен афган ардагерлеріне осы бессмертный полкты ұйымдастырған ұйымдастырушыларға шексіз алғысымды айтқым келеді. Қуғын сүргінді, аштықты, соғысты көріп, етегімен қан кешіп, арпалыспен еңбекте өткен өмір сол кездегі боздақтарды ерте есейтіп жіберген еді. Қыршын кеткен тағдырлар, азаттық үшін азат тұтқан аналар, жолға қараған жесірлер, сол сұм заман енді ұзақта қалып келмеске кетті. Мұның бәрі қайтпас қайсарлық пен табандылықтың, ұйыған бірліктің жемісі. Ерлер есімі елдің мәңгі есінде қала бермек. Наскен Байтілес, Әсет Құндақбаев, Валерий Таубалдиев, Шарайна. Сұрапыл сол сұм соғыс талай қазақтың жанын қиды. Тұрымтайдай балалар әкелерінен бүтінде әулет асыраушыларынан айырылды. Қазақ даласы қара жамылып майданда шейіт болған боздақтарын жоқтаумен жүрді. Ақыра жеңісті орнап, ақеділ жұрт алақайлап бөріктерін аспанға атты. Кескілескен ұрыста ерлік көрсеткендер шетінен марапатталды. Жауынгерлердің кеудесіне тағылған әрбір медаль орден делік көзсіз ерліктің нышаны. Оны ардагерлер көздің қарашығындай сақтап, ұрпағына өне кетті. Жылтыр темірдің құны ол бейбітшіліктің, тыныш өмірдің белгісі іспеттес. Кейінгі буын кеудесі марапатқа толған майдангерлерді қашанда мадақтайтын, құрмет көрсетіп, төрден орын ұсынатын. Өйткені соғыста жан алысып, жан беріскен сарбаздар ел ішінде батыр саналды. Әлде солай ғой, бірақ көрсетілген сол құрмет кемеді ме дейсің қазір? Ардагерлерді ардақтаудан қалып барады осы күнгі жастар. Тіпті медаль мен орденді қолды қылып, қажетсінгендерге сатады. Олаздай қарт жауынгерлерді соққыға жыққан жайттар кезіккен еді бір кездері. Мұндайда жағыстаудан басқа шаран қалмайды. Медаль саудасы Алматыда әлде қызып тұр. Сенесіз бе? Қара базарда берісі 1000, арысы 10000 теңге ұсынады. Оны Бұқара Именбей сатып алады. Сөйтіп жалаң мадаққа масаттанып жүреді. Ғаламторда марапат саудасын қыздырғандар көп. Сол ордендерге көбіне коллекционерлер қызыға деген. Әріптесім Дастан Сейілханұлы жаддай артылған осы жатқылықты саралап көрген еді. Кішігірім зерттеуін жасаған. Тап қазір осы материалға кезек берсем. Варшавада Веслада Генгу Одрдың жағасында оқ тиіп құлап қалған едім. Содан кейін осы орденді берді маған. Қаршадайынан қан майданға аттанған қарияның бірі осы. Жан Шақсақал осы күні Торқалы 90-ның төріне шыққан. Кеудесі мадақ пен марапатқа толы. Кескілескен ұрыста жау қолынан Польшаны азат еткен. Майданға кіші лейтенант болып аттанған қарт жауынгер взвод командирі болып оралыпты. Қарша бораған оқтан Именбей Берлинге дейін барған. Бір взводпенен командует етті. Взвод дегенде 40 шақты солдат болады, 4-5 сержант болады. Солармен бірге жағы өзендерден өтіп, жауды бетін қайтарып, әрқайсысы өзендің батыс жақ жағалауына өттік қой. Сұрапыл майданның сол сұм күндері қарияның жанарына жас үйреді. Өйткені қапыда келген әлгі зұлмат қаруасынған бірнеше қатарласын жалмап кеткен. Бірақ олардың көзсіз ерлігі еш уақытта ескірмейді. Ұрпақ жадында мәңгі сақталады. Олар қазақ үшін қарманды, атырап үшін атысты. Ал қаһармандықтың нышаны болған сансыз медаль қарияның ұрпағына мұраға қалмақ. Келешекте бұны біз өздеріміздің балаларымызға, баламыздың біреуіне, немереміздің біреуіне береміз. Олар өзінің балаларына, шөбереге,
соларға осы айтылған тарихпенен кете береді. Мұқым ел өз ерлерін осы медальдар мен ордендерден танитын. Кеңес кезінде соғыс ардагерлеріне түрлі жеңілдіктер жасалған. Содан болар, түсінігі таяз кей адамдар осы жылтыраққа жиі көз сүзетін. Кейін оларды ұрлау да, тартып алу да, тіпті қолды болғанда сату да басталды. Грабители всегда были, есть и они. Ұрылар қашанда болған, болада береді. Тіпті соғыс кезінде де осы медальдар саудаға салынған. Батырлық белгісін өтірік жаздырып, емденіп жатқандар да болды. Ол материалдық тұрғыдан, атақ пен данк тұрғысынан қажет болған шығар. Ерліктің белгісі болған медальдар қашанда құнды. Оның бағасы ақшамен емес, құрметпен өлшенсе керек. Иван Ралдугин белуардан қан кешкен күндерін қағазға түсіріп, естеліктерін бірнеше кітапқа сыйдырыпты. Ондағысы тарих бетіне таңбаланған сол жеңістің құнын дүйім көпшілік білсін дегені. Ел жеңістің қандай ауыртпалықпен келген білет, бірақ ұмыта бастаған сияқты. Өйткені қара базардың қайсы біріне барсаңыз, медаль мен орденді саудаға салған сатушыларды көп көріс. Арасында ардагерлердің жесірлері де бар. Олар қаржы қысқандықтан осындай қадамға амалсыз барып отыр. Қиюы қиын болғанымен сатылат әлгі марапаттар. Біз барған базардың келесі жерінде мұндай медальдардың түр-түрі тізіліп тұр. Берісі 1000, арысы 10000 теңге. Сатушы оларды қайдан алған айтпат, тек бағалы зат екенін білет. Медальдардың құнды екені рас, бағасы да біраз тұсқа барып қалады. Алматылық коллекционер олардың нендей құдіреті барын айтып берді. Сөйтсек, әлгі төсбелгілер бағалы металдардан құйылған екен. Асыл тастар дегеніміз алтын, күміс пен ақ металл. Вес ордена Ленина. Мәселен, Ленин орденінің салмағы 33 граммға жуықтайды. Оның 28 грамм алтын, қалғаны күмістен құйылған. Көзсіз ерлікке барған сарбаздарға мұндай марапатты тарту ету артық етпес. Олар соған лайықты табандылық танытты. Көптеген адамдардың медаль ордендерге қызығатыны сондықтан. Медаль сатып пайдаға кенелгісі келгендер ғаламторда да өріп жүр. Олар батырлықтың белгісін ашық саудаға салған. Қалағандары жолығып сатып алады. Сұрақсы сол мұндай хабарландырулар құзырлы орын тарапынан қадағаланбайды. Қолды болған деректерде жиі тексерілмейді екен. Бәлкім ардагерлер шағым түсіруде енжарлық танытатын шығар. По факту кражи медалей у ветеранов. Ардагерлердің медальдарын қолды қылу деректері Астанада биыл тіркелген жоқ. Былтырда мұндай қылмыс жасалмады. Егер ондай жайттар анықталып жатса, онда полицейлер тарапынан тиісті шаралар қолданылады. Полицейлер ондай сұғанақтармен күресуге дайын әрине, бірақ ұсталғандары жоқ болып тұр әзірге. Ардан атта бұрлыққа баратындардың жөні басқа. Сенсеңіз сол ұрланған заттарды қоғамдық ұйымдарға өз еркімен әкеліп табыстап жатқан тұрғындар да бар екен. Олар көбіне еріктілер. Базардан өз ақшаларына сатып алып, ардагерлер мекемесіне келіп өткізеді. Волонтер сам за свои деньги покупал. Әлгі ерікті медальдарды өз ақшасынан сатып алып, бізге әкеліп берді. Қайдан алғанын сұрағанымызда қаладағы базарлардың бірінен анықтапты. Бірнеше төсбелгіні алып келді. Иелерінің кім екенін білмейді. Әйтеуір соларды сатып ақша тапқысы келгендер. Мекеме басшысы мұндай марапаттардың сан түрі жиналып қалғанын айтады. Сондықтан олар жуырда мұражай ашып, әлгі медальдарды сөрелерге қоймақ. Қолдан келсе, иелерін тауып, тиісті марапаттарын табыстауға тырысады. Медаль за отвагу – самая ценная солдатская медаль. Видите, вот именно этот экземпляр, он весь грязный, пропитанный кровью, может быть, порохом. Ерлік белгілі бір бұйыммен өлшенбейді. Ол таңды таңға жалғайтын, әлі сан ұрпаққа айтыла беретін құндылық. Өйткені өсетін ел өткенін өшірмеу керек. Кейінгі буын бабаларына қарап бой түзейді. Өзекті өрдейтін бір ғана өкініш ол қанмен келген марапаттардың қазір хан талапайға түскені. Дастан Сейілханұлы, Рашид Ильясов, Әсет Құндақбаев, арнайы шарайна үшін. Біз қазақ мал баққан елміз, бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құтбереке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Қазыбек бидің осы сөздері сол уақытта еліміздің көреген екенін көрсетіп тұрғандай. Бүгінде егеменді еліміздің халықаралық позициясын орнықтыра түсуде оның билігінің бейбітшілікті жақтайтын саяси принцип ұстанымдары, бірінші болып қарулы күш қолданудан бас тартуы, барлық халықаралық мәселелерді келісім жолмен шешуге бағытталуы, өз территориясында ядролық қаруды сақтамау туралы жарияланымын айтуға болады.
Бізде халықаралық қатынастар жөнінде арнайы кеңес құрылды. Кеңес халықаралық қатынастар саласында отандық сарапшыларды біріктіру және президент Нұрсұлтан Назарбаевтың маңызды бастамаларын ілгерілету, сондай-ақ жаһандық тұрғыдағы күн тәртібінде тұрған ең өзекті мәселелерді талқылау және ұсыныстар әзірлеу үшін жұмыс істемек. Саясаттанушы Ерлан Қарин кеңестің төрағасы болды. Сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов парламент мәжілісінің депутаты, халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы Мәулен Әшімбаев, отандық жетекші талдау орталықтарының басшылары кеңес төралқасының құрамына енді. Дәл қазір осы кеңестің қызметі туралы оның берер пайдасы жөнінде Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев тікелей байланыста бізге айтып беруге дайын. Мәулен Сағатханұлы, қайырлы кеш. Сізге қояр алғашқы сұрағым, жалпы халықаралық қатынастар жөнінде кеңесін құрудың қандай қажеттілігі бар және оның негізгі принциптері қандай? Қайырлы кеш, Бетәлі. Енді Қазақстан сыртқы қатынастарына арналған кеңес, бұл енді негізгі бірнеше мақсаттарды алдына қойып отырған ұйым. Біріншіден енді бүгін өздеріңіз білесіздер, енді Қазақстан сыртқы саясаты бір жаңа деңгейге шығып отыр. Біз енді Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүшелігінде жұмысымызды бастап кеттік. Бірінші қаңтардан бастап осы ұйымның аясында енді үлкен мақсаттарды қойып отырмыз. Енді жаһандық деңгейде ядролық қарудың, басқа да қырып жоятын қарудың таралмауына байланысты, терроризммен күреске байланысты, мемлекеттердің арасында қарым-қатынастардың, мысалы бүгінгі енді қиын жағдайлар болып жатқан енді мемлекеттерде сол жағдайлардың тұрақтануына байланысты, және басқа да бағыттарда біз енді осындай үлкен мақсаттарды Біріккен Ұлттар ұйымының аясында қойып отырмыз. Сонымен қатар енді мінекей бүгінгі күні мысалы бітімгершілік саласында Қазақстан үлкен жұмыстарды атқарып жатыр. Сирияда бүгін енді өздеріңіз білесіз, үлкен трагедия болып жатыр. Үлкен трагедияны көріп отырмыз. Енді ішінде сол оппозиция мен үкімет жағы бөлініп, ішіндегі енді басқа да этникалық топтар бар, саяси топтар бар, барлығы сол үлкен бір-бірімен күрес жүргізіп жатыр. Енді осындай кезде Қазақстан енді сол Сириядағы жағдайдың тұрақтануына, бір енді осылай соғысып жатқан енді жақтардың бір келісімге келуіне үлкен жұмыс атқарып жатыр осы уақытта. Сирияға байланысты бірнеше рет Сирияның үкіметінің өкілдері және оппозицияның өкілдері Астанада кездескенін білесіздер. Сол келіссөздердің енді нәтижелі болғанын да көрермендер біледі. Бұл бағытта енді осы соңғы кездесу кезінде Сирияда 4 деэскалация кеңістіктерін құру туралы шешім қабылданды. Бұл да Сириядағы жағдайдың тұрақтануына бір енді өзінің үлесін қосатын бір үлкен шешім болды деп айтуға толық негіз бар. Бұл енді бітімгершілік саласы. Сонымен қатар енді Түркия мен Ресейдің қарым-қатынастары қиындаған кезде де Қазақстан біздің еліміздің президенті осыны араласып екі елдің қарым-қатынастарын дұрысталуына өзінің тікелей үлесін қосты. Украинадағы жағдайда шиеленіскен кезде сол Минскіде келіссөздердің жүріп бір келісімге келуге де Қазақстан өзінің үлесін қосты. Сондықтан енді бітімгершілік саласында біздің мемлекетіміз үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сонымен қатар енді мына халықаралық деңгейде терроризм мен экстремизмге қарсы күрес саласында да басқа да салаларда да үлкен жұмыстар Қазақстан атқарып, үлкен бастамалармен шығып жатыр. Осының барлығы Қазақстан сыртқы саясатының бір жаңа деңгейге шыққандағысының көрінісі. Сондықтан енді осында енді тиімді сыртқы саясатты жүзеге асыру үшін Қазақстанға сыртқы саясатқа байланысты бір сараптау жұмыстарының деңгейін көтеру керек. Осындай енді сыртқы саясатта тұрған мақсаттарды орындау үшін сондай бір тиімді механизмдерді анықтау керек. Сондықтан енді осы құрылған кеңес осыны сарапшыларды, дипломаттарды, басқа мемлекеттердің мамандарын, мемлекеттік қызметкерлерді, ғалымдарды жинап осы кеңесте осындай сыртқы саясаттың тұрған мақсаттар талқыланып, сондай бір тиімді механизмдердің тетіктерін сыртқы саясаттағы солардың бірі енді сараптауға және соларды енді бір соларды байланысты сондай бір ұсыныстар дайындауға бұл кеңес мүмкіндік береді деп сөйтіп енді сеніп отырмыз. Сонымен қатар енді әлемде әртүрлі үрдісте жүріп жатыр, әртүрлі процесте жүріп жатыр, соларды сараптау керек. Солардың Қазақстанға қандай енді әсері болады, Қазақстанға мысалы қандай
ахпалы болады, және Қазақстан не істеу керек, мысалы, әлемдік экономикада, әлемдік саясатта жүрватқан енді осындай үрдістерге байланысты. Сондықтан енді осы мәселелерді сарапталып, осы кеңестің аясында біраз сондай сараптаулық, сондай осы кеңестің аясында біраз енді біз енді сараптау жұмыстарын жүргізіп, бір еңбектерді дайындаймыз ба деген ойымыз бар. Сондықтан енді біраз мақсаттар тұр осы кеңестің аясында. Бұл енді қазіргі замандағы сыртқы саясатты жүргізудің бір тиімді тетіктерін анықтауға көмектесетін кеңес деп өзіміз сөйтіп енді мақсат қойып отырмыз осы ұйымның алдына. Сондықтан енді осы кеңесте алдымыздағы осы айларда белсенді жұмысты бастаймыз. Осы жылдың ішінде енді біраз жұмыстарды жасауды жоспарлап отырмыз. Сіздің ойыңызша Қазақстанның басқа елдермен қарым-қатынасы қандай жүйеге негізделген қазір? Жалпы енді Қазақстанның басқа мемлекеттермен жүргізіп жатқан енді сыртқы саясатының принциптері белгілі. Ол енді біріншіден енді мемлекеттердің бір-бірінің енді тәуелсіздігін, территориялық тұтастығын сыйлауы, егемендігін сыйлауы, бір-бірінің ішкі істеріне араласпауы, сонымен қатар енді екі жақты қарым-қатынастарды конструктивтік тұрғыдан жүргізу принциптеріне негізделеді. Біз енді осы принциптердің аясында сыртқы саясатты жүргізіп отырмыз. Жалпы енді мысалы сараптайтын болсақ, Қазақстан осы 25 тәуелсіздігіміздің осы мінекей 26 жылының ішінде біраз үлкен енді жұмыстар жасап жатыр. Соның ішінде мысалы бітімгершілікке байланысты, басқа бағыттарда ядролық қару тартпауға байланысты, және де мысалы халықаралық ұйымдардың осы мына енді жұмысының тиімділігін арттыруға байланысты сондай енді бастамалармен шығып жатырмыз. Және Қазақстанның барлық жүргізіп отырған сыртқы саясатындағы жұмыстары осы мына конструктивизм, басқа мемлекеттердің тәуелсіздігін, егемендігін сыйлау, басқа мемлекеттермен сол енді екі жаққа да тиімді қарым қатынастарды дамыту принциптеріне негізделген. Біздің енді сыртқы саясатымыздың принциптері осы. Осы принциптердің негізінде жүзеге асырылып жатқан сыртқы саясатымызда үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Бұл енді жеті айтатын мәселе, бұл енді мына Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүшелігіне сайлануымыз, сонымен қатар басқа да халықаралық деңгейлердегі біздің енді Қазақстанның рөлінің артуы, бұл енді осылы фактілердің барлығы Қазақстанның осы принциптерге негізделген саясатының басқа мемлекеттердің тарапынан қолдау тауы және басқа мемлекеттердің тарапынан оң бағасын берілуі деп қабылдауға болады. Сондықтан енді Қазақстанның осы принциптерге негізделген саясаты өте бір тиімді, жоғарғы деңгейде жүзеге асырылып жатыр деп айтуға толық негіз бар. Мәулен Сағатханұлы, уақытыңызды бөліп бізбен тікелей байланысқа шыққаныңызға үлкен рахмет. Ал біз хабарымызды өзге жаңалықтармен жалғастырсақ. Арана ашылған тағы бір дөкей ұсталды. Рудный қаласы әкімінің орынбасары Доспуловтың 15 миллион теңге көлемінде пара алғанын анықталды. Мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Қостанай облысы бойынша департамент анықтаған. Ол өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік компаниясының Мұсыралиевтан Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында құбыр жүргізу жұмыстарына қатысты мәселелерге болысу үшін ақша алған. 2017 жылдың 12 мамырында Доспулов пен Мұсыралиев Рудный қаласының ішкі істер басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Хабарымызды қарай жалғастырамыз. Маңдаланың өркесі де сәні, тамылжыған табиғаттың көркіне көрік қосар сұлуы. Мүлт-мүлт еткен көздерін айтпағанда желпілдеген танауының өзі әдемі көрінетін, сонысымен ақ баурап алатын сүйкімді жануар киікті қазақ киелі деп санайды. Десекте табиғат еркесін көпсініп талғажау етер тамағы бар болса да, құмарлық үшін тіпті пайда үшін браконьерлер киелі аңды құрбан етеді. Бұл аз болғанда 2015 жылы Қазақстанда киіктер жаппай қырылды. Мамандар мұны әртүрлі жағдаймен байланыстырды. Бірі қарыш кемесінің құлауынан болды десе, бірі ақбөкендер арасында таралған індетті меңзеді. Киігіңіздің өзі оралдық, бетпақ далалық және үстірттік болып үшке бөліне деген. Оны зерттеушілер біледі.
анығы кейік саны әлі де қауіпті деңгейде тұрғандығы. Данышпан ғалымдар айтса, кейіктің азаюы тек Қазақстанның оның ұлы даласының ғана емес, әлемнің проблемасын айналып отыр. Жан-жануардың әр алуан түрлері біртіндеп құрай берсе, адамзаттың да жүрісі тарылатын рас. Бірақ кейік алдымен бізге, біздің сарышұнағыда азайып құла түзге айналып бара жатқан даламызға керек. Демек, бұлда қазақтың бас мәселесі болуы тиіс. Жануарлар дүниесін қорғау инспекциясының атқарып жатқан шаруалары аз болса да, осы игі мақсатқа жұмсалып отыр. Табиғат жанашырларымен бірге біздің әріптестерімізде арнай тексеріске шығып, киіктердің жай күйін бақылап қайтқан еді. Бейне материалға назар аударайық. Жылдың мамыр айында Қазақстан ақбөкен өліксесінің орталығына айналғанын ешкім ұмытпаған шығар. Әсіресе бетпақтала киіктердің жартысы қырылды. Олардың опат болуының себебін осы кезге дейін түрлі жормалдармен байланыстырды мамандар. Бірі ғарыш кемесінің құлауымен, кептилдің таралуымен байланыстырса, енді бірі жануарлар арасында таралатын ауруға келіп отыр. Киіктің пастерлеуі деген бір індет бар. Яғни бір ғой. Зертханаларда мерт болған киіктерді зерттегенде, оған әртүрлі бір ғой, ішкі құрылысының органдарынан алып, лабораториялық, яғни бар ғой, зертханаларда зерттеген. Негізгі індет ол сол киіктің пастерлеозы болып шыққандықтан, сондықтан да бір ғой, сол пастерлеоз деп, киіктің пастерлеозы деп, сонда тұжырымға келіп отырғалымдар. Өкінішке орай, бұл бүгінгінің ғана мәселесі емес. Қазақстан тарихында ақбөкеннің жаппай қырылуы бірнеше кезеңді қамтиды. 1981 жылы 100 мың, 1984 жылы 250 мың, 1988 жылы 434 мың киік, 2013-те 800 және 2015 жылы 150 мың бас киік қырылған. Барлығына басы себеп тағы да пастереллез ауруы. Киіктердің таралу үрдісінің 5 түрі болса, оның үшеуі Қазақстан аумағында. Олар бетпақтала, үстірт, орал популяциялары. Жойылып кету алдында тұрған бұл жануарды қызыл кітапқа әлі енгізбеген. Десекте, соңғы 2 жыл ішінде жағдай тұрақтанған секілді. Жұмыстар азда болса атқарылып жатыр. Бұл ғалымдар мен мемлекеттік инспекторлардың сөзі. В данное время все спокойно сейчас, потому что ряд мероприятий проводим по охране животного мира. И поэтому спокойно. Он исчезающий вид считается. Поэтому вот уделяем очень большое внимание для воспроизводства, чтобы потомкам. Как говорят, это ровесники мамонтов. Мамонты вымерли, а вот сайгаки до наших дней дожили. И вот охраняем его. Это как один из символов Казахстана. Вот как Алтын-Адам. Такой же символ является и сайгаки. Кеңес үкіметі құлағаннан кейін киік етіне сұраныс күрт артып кетіпті. Оларда аулау жұмыстарының қарқынды жүргізілген әсерінен саны да төмендеген. Олай деуімізге негізде жоқ емес. Деректерге сүйенсек, өткен 10 жылдық ішінде дала тағысының саны 50 есеге бірақ төмендеген. 2014 жылдан бері қолға алынған қорғау жұмыстарының арқасында оң өзгеріс байқалған секілді. 2016 жылы жүргізілген авиатіркеу бойынша Қазақстандағы киіктер саны 108300 басты құраған. Осы 4-5 күн болды авиа учет киіктердің санағы аяқталды. Бұлай киіктердің саны бойынша болжамдар жаман емес. Оның қорытындысын арнайы комиссия осы бір айдың ішінде қорытындысын ресми түрде жариялайды. Бүгін міне бетпақдала киіктерінің популяциясының төлі де басталайын деп жатыр. Жоғарыда айтып өткенімізде киіктердің жойылуына ауру ғана емес, браконьерлер де айтарлықтай әсерін тигізіп жатыр. Жыл басынан бері түз тағысын аулағандар мемлекет қазынасына 8 миллион теңге көлемінде шығын әкелген. Қылмыскерлерге тағайындалған жаза біреу, ол темір тор. Кем дегенде 5 жылға бас бостандығынан айыру көзделген.
Біз Ақмола облысының Атбасар және Жақсы аудандарын шекарасындамыз. Бұл жерде браконьерлерге қарсы ауқымды іс-шара жүргізілуде. Жануар дүниесін қорғау инспекциясы мынадай жол талғамайтын көліктермен жүруге мәжбүр. Себебі аталмыш қылмыскерлерді ұстауда табиғат жағдайында әсте мүмкін емес. Браконьерлерге қарсы рейд жұмысы ымыртта басталды. Бірақ мамандар бұл шараға біраз дайындалды. Бірі картаны дайындап аумақты белгілесе, енді бірі қаруларын тазалап әлек. Онсыз болмайды. Өйткені заңды белшесінен басқан аңшыларда құралақан емес. Солға қаша алмайды, арзанан алынамыз. Саят! Инспекторлар қолға түсірген бұл азаматты темір торға тоғытпайды әрине. Алдымен ескерту жасайды. Көлігінен табылған қаруын тәркілейді. Мамандар өлі киікті тапқан жағдайда жағдай басқаша болар еді. Кем дегенде ұсталған азамат 5 жылын темір тордың ар жағында өткізуі мүмкін. Жауаптылар жануарлардың таралуын сақтау үшін мемлекет заңында көрсетілген өзгерістерді оқып шығуға кеңес береді. Тәртіп барлығына ортақ екенін ескерсе, қолданылар жаза да қатаң болмақ. Жануарлар дүниесін қорғау инспекциясы да қазір ауқымды шаралар атқарып жатыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер, кейінгі 3-4 жылда мемлекет тарапынан Охотзоопром мекемесінің материалдық техникалық базасын қалпына келтіру мақсатында қыруар қаражаттар бөлінуде. Осы кейінгі жылда Охотзоопром мекемесінің орталық аймақтық филиалына 14 джип көлігі бөлінді жол талғамайтын. Сонымен бірге қызметкерлер керек барлық керек құрал жабдықтармен қамтамасыз етіліп атыр. Ақбөкен саятшылықта маңызды орын алатыны жасырын емес. Еті, терісі және ең басы мүйізі сұранысқа ие. Қытайда халық медицинасында тапсырмас бөлшек саналады. Сондықтан қасиетті жануарды қорғау сізбен біздің міндетіміз. Қорытындылай келе бірер мағлұматпен таныстыра кетейік. Тәртіп сақшыларының мәліметі бойынша 2015 жылы елімізде 108 браконьер дерегі тіркелген. 3000-нан жоғары киік мүйізі тәркіленіп, 110 қылмыстық іс қозғалған. Келтірілген шығын көлемі 618 миллион теңгені құрапты. Азамат Әуесхан, Айтжан Отызбаев, арнайы шарайна үшін Ақмола облысынан. Елімізде мәдениет министрлігі жанынан Сакральды Қазақстан ғылыми зерттеу орталығы ашылды. Оның негізгі мақсаты өлкетану бойынша ғылыми зерттеу жұмысы, өлкетану саласындағы ағартушылық жұмыс, республикадағы өлкетану жұмыстарын әдістемелік қамтамасыз ету. Ал елбасының рухани жаңғыру идеясын жүзеге асыру үшін Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы әзірленбек. Оған тәуелсіздік жылдары әр салада биік белестерді бағындырып, толағай табыстарға жеткен тұлғалардың аты жөні енгізіледі. Сондай-ақ қазіргі таңда еліміздің танымал тарихшылары, археологтары мен туристік ұйымдар Қазақстанның киелі орындарының картасын әзірлемек. Осы мақсатта ғалымдар 4 өңірге экспедицияға аттанбақ. Жобаны әзірлеу үшін құрылған жұмыс тобына Шохан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының директоры Хангелді Әбжанов жетекшілік етпек. Экспедиция туралы толыққанды мағлұмат алу үшін тарихшымен тікелей байланысқа шығып сұрап білмекпіз. Хангелді Махмұтұлы қайырлығы, жалпы комиссия құрылды. Сіздердің жұмыстарыңыздың түпкі мақсатын түсіндіре кетсеңіз. Хангелді Махмұтұлы. Қайырлы кеш, Бетәлі. Мына ертең алдағы күні елбасымыздың рухани жаңғыруға байланысты мақаласының жарық көргенде бір ай толайын деп отыр. Осы бір айдың ішінде әлем жұмыс атқарылды. Айтайық, елбасының жарлығымен ұлттық комиссия құрылды. Ұлттық комиссияның шешімімен жұмыс топтары құрылды. Қазір Қазақстанда елбасының мақаласында айтылған 6 бағытқа байланысты 6 жұмыс топ жұмыс істеп жатыр. Ол 100 жаңа есімге байланысты жұмыс тобы, ол мәдениет бәсекесіне байланысты жұмыс тобы, ол латын әрпіне көшуге байланысты жұмыс тобы, ол мынау киелі жерлерге байланысты жұмыс тобы. Осындай 6 комиссия бар. Ал енді мен өз басым соның ішінде қасиетті киелі жерге байланысты жұмыс тобындамын. Бұл жұмыс тобы қанша жерден комиссия құрылды десек те, халықтың қолдауына, халықтың белсенділігіне де байланысты. Өйткені комиссияға кірген белгілі танымал азаматтар, ғалымдар, қайраткерлер, бұлар бүкіл Қазақстанның әлгі қасиетті әулиелі жерлерін, киелі жерлерін біледі деп айта алмаймын. Осы іске халық өзі белсенділік танытып, жер-жерден қандай киелі ғимараттар бар, қандай киелі әдемі жерлер бар, тағы осындай шаруаны айтып хабар беріп отырса,
комиссияның жұмысы, нау рухани жаңғырудың жұмысы бір діттеген мәжілісін жетемін деп ойлаймын. Мынау және осы жерде бір сұрақ туады, сол киелі жер дегеніміздің өзі не деген? Осы бағыттағы жұмыспен біз қазір мынандай тоқтамға келіп отырмыз. Біріншіден, киелі жер деп бұл біздің ұлы тарихымызға, ұлы тұлғаларымызға байланысы бар жерлер. Екіншіден, діни немесе сенім, нанымдық рәсімделген жерлер, рәсімделетін жерлер. Үшіншіден, бұл ерекше бір сұлулығымен, көркемдігімен адамның санасына, жүрегіне әсер ететін жерлер. Төртіншіден, бұл тылсым құпиясы бар, сыры бар жерлер. Осы бір төрт өлшеммен біз қазір киелі жерлердің тізімін жасап жатырмыз. Алдағы атқаратын жұмыстарымыздың жоспарын анықтап жатырмыз. Экспедицияға шығатын топтардың құрамын, мамандарды жинақтап жатырмыз. Енді бәрі әрине бұл ой жеткенге қол жету үшін бұл қаражатпен қамтамасыз етілу керек. Жұмыс көп, бірақ соны атқарсақ, тындырсақ деген ниет те, талпыныс та жоғары деңгейде. Бетәлі. Бәрекелді, енді қазіргі таңда еленбей жатқан, елдің көбі біле бермейтін, жаңа өзіңіз айтқандай, қандай киелі орындары бар? Экспедицияны бірінші қай өңірден бастамақсыздар? Бұл былай. Қазақстанда осыдан бір 30 жыл бұрын 25 мың тарихи мәдени ескерткіш бар деген мәлімет шығып көрген. Ал енді бізде киелі қанша жер бар деген сұраққа әлі ешкім жауап берген жоқ. Демек, жергілікті халық қана білетін киелі жерлер бізде баршылық. Біз бұған бәрі бірде анықтау ол бір күнде бітетін емес, ол бір жылда деп те қоймайды. Дегенмен биылғы жылы киелі жерлердің тізімін, орналасқан географиясын, координатын анықтасақ, және осы киелі жерлердің алғашқы зерттеуін жүргізсек, басына барып, суретке түсіріп, сызбасын жасап, аңыз әңгімесінің хикаяларын жинап, осы Қазақстанда 5 өңір бар ғой, батыс, шығыс, орталық, солтүстік, оңтүстік деген сияқты. Осы 5 өңірге сол өңірлердегі киелі жерлерге қатысты бір 2 ма, 3 ма том кітап жарияласақ, жаман болмас еді деп ойлап отырмыз. Қазір Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты, Әлкей Марғұлан атындағы археология институты, Сүлейменов атындағы шығыстану институты, Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты, география институты, мен осы 5 институт осы бір жұмысқа кірісуге даяр тұр. Біз экспедицияға шығатын отрядтағы ғалымдардың, мамандардың аты жөндерін, кәсіби даярлығын анықтадық. Енді олармен жұмысты қалай жүргізу жайлы методикалық сабақтар өтеді. Ал енді осы сәруа біте берген уақытта қаражат кетпесе, олар бөгелместен, жаз айлары деген бұл тамаша айлар, жұмыс істейтін айлар, бірден сол жаңағы Қазақстанның оңтүстігіне де, батысына да, шығысына да, орталығына да аттанып кетер еді. Түсінікті, тағы жоспарларымыз бар. Түсінікті, тағы бір сұрайын дегенім, бүгінде көп киелі орындар бизнес көзін айналған сияқты. Осы дұрыс па, әлде ондай жерлер қызықтай қорғалуға жетпе? Дұрыс айтасыз. Ол жерде былай болып тұр. Қазір әлгі бір тоосын, ипысын, чыпысын құрып алып, сондай бір киелі жерлерге мәшінеге отырғызып алып, бір топ адамды апарып, содан ақша тауып жүргендер көп. Егер мынау рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстанның киелі жерлерінің ғылыми сипаттамасы, оның ақиқаты, оның қай ғасырда дүниеге келгені деген сияқты егжей-тегжей анықталып жатса, жаңағындай малтабар кәсіпке айналғандардың жолы кесілер еді. Өйткені халық жаңағы кітапты алады да, міне, мынау киелі жердің тізімінде бар ма, жоқ па? Бұл өзі шынымен киелі ме, жоқ әлде қолдан жасалған бір аңыз ба, ерте өтірік шаруа ма деп бірден білер еді. Осылайша біздің елімізде туризмге де және шын мағынасындағы дұрыс мәдениетті қорғауға киелі жерлердің
бағасын арттыруға, оның қадыр қасиетін елге түсіндіруге, ғылымға түсіндіруге, жастардың санасын сіңіруге мүмкіншілік ашыла түседі. Әйтпесе, бұл шаруа жүрмесе, шынында да бәленбай жерде ағаш бар екен, түгенбай жерде үңгір бар екен, соған барсаң бай болады екенсің, соған барсаң жазылып кетесің деген сияқты пысықайлар өзінің қалтасын, өзінің жағдайын түзеп, халықты алдап, түбінде бұдан халықтың тарихи санасы бұзылатын болады. Халықтың тәрбиесі, патриотизмі зияннан басқа ештеңе келмейді. Бұл да мынау киелі жерлерге байланысты жұмысты атқарғанда біздің күтетін іргелі нәтижеміздің бір парасы. Әрине, дұрыс айтасыз. Осы шаруалар аяғына дейін атқарылса үлкен іс болар деп ойлап отырмын. Хангелді Махмутұлы, өкінішке орай уақытымыз шектеулі. Уақыт бөліп бізбен тілдесуге келіскеніңіз үшін сізге тағы да алғыс айтамыз. Істеріңізге береке берсін. Бүгінге айтар осы, біз көзбен көргенімізді, көкейге түйгенімізді жеткіздік. Келесі жексенбінің эфирінде жүздескенше аман сау болыңыздар.